Сәлеметсіздер ма, құрметті ағайын. Мен сіздердің алдарыңызға біраз сөзбен шыққым келіп отыр. Менікі дұрыс па, олардікі дұрыс па? Өздеріңіз сарапқа салыңыздар. Мынау 30-дан асып барамын деген бір кино шыққан екен. Ол туралы мен кеше ғана естідім. Маған біреулер сыйлықсын жіберді. Осындай тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына бір кино шығыпты, ішіндегі ойнап жүрген рөлді ойнап жүрген кісі сізге ұқсамайды, бірақ сіз деп береді. Иә, Мақпал Жүнісова ойнап тұр дегендей. Мені ешкім киноға шақырған жоқ, ол біріншіден. Алдымнан ешкім өткен жоқ, ол екіншіден. Үшіншіден мен әлі тірімін. Иә, жер басып жүрген адаммын. Ол әнді өмірдің көбі кетіп аз қалды деген әнді. Ол жерде менің дауысым, иә, менің дауысымды басқа біреуге айтқыздырып, иә, мен жанды дауыспен айтып тұрым, ол фонограмма мен айтып тұр енді, ана қыз. Иә, ол да ұятсыз қыз екен. Менің алдымнан өтпей ме? Апам әлі тірі ғой, өзін ағып айтпайды деп. Сондықтан да, иә, соттасып жүрген уақытым жоқ. Бірақ ол кинода ойнап тұрған мен емеспін. Семейден маған мені хабарласып, жігіттер айтып атыр, сізді жақсы білеміз ғой, мынау сізге ұқсамайды, анау көзіндегі бояу нес, көзіне киіп алған әшкі нес, анау домбыраны жерде сүйреп жүр. Не деген сұмдық, мен домбыраны жерге қарай ұстамаймын, жоғары ұстаймын ғой домбыраны. Не де болса да бұл менің жауларым деп ойлаймын. Мені осылай жаман қып көрсеткісі келген ғой. Иә, бір Аллаға тапсырдым. Бірақ бұл дұрыс емес. Кім түсірсе де, бұл дұрыс емес. Мен әлі жер бетінде бармын. Иә, құрметті ағайын, сенбеңіздер, ол жерде ойнап тұрған мен емес. Мен олай боянбаймын.